Тақырыпты жалғастыра келе аймақ басшысы Сайын Байханов Тереңкөл ауданының тұрғындарымен кездесіп, мемлекеттік бағдарламалардың орындалу жайында есеп берді. Алдағы бейнесюжетте. Тереңкөл ауданында 30 елді мекен бар. Қазір мемлекет қолдауы арқасында ауыл ішілік, облыстық маңыз бар жолдарға жол төселіп, әлеуметтік нысандар салынып жатыр. Биыл ауданда ауыл ел бесігі бағдарламасы қарқын алды. Соңғы 4 жылда ауыл ел бесігі жобасымен Тереңкөл ауданының 6 ауылы қамтылды. Биыл бұл жоба аясында Қызылтан ауылында демалыс орталығы салынады. Және де байқоңыр ауылында жергілікті мектепте күрделі жөндеу жоспарлануда. Сондай-ақ тұрғындардың өтініші бойынша ауылдарда 7 шақырымнан астам кентішілік жолдарға орталық жөндеу жүргізетін боламыз. Бағдарламаға 11 ауыл ілікпей қалған. Өңір басшысы бұл мәселе шешілетінін жеткізді. Осы ауылдарды біз жұмысқа алдық. Бұл жалпы ынтымақ, еңбегі ерен ерлігі Севескөз, Октябрьский, Жасқайрат, Иванка, Қызылдау, Бесшанная, Трофимовка, Покровка. Бірден айта кетейін, бір жыл ішінде барлық ауылдарды бірден қамту мүмкін емес. Сондықтан аудан әкіміне ауылдардың қажеттілігіне қарай жобалық құжаттаманы әзірлеуді және де ауыл тұрғындарының ұсыныстарын назарға алу керек екенін тапсырамын. Әлеуметтік мәселе басты назарда. Бұл тұрғыда ауданда бірқатар жұмыс орындалған. Львов, Иванов және Октябрь мектептерінде күрделі жөндеу жұмыстары жүргізілді. Биыл Байқоңыз, Қызылтаң мектептерін 370 миллион теңге қаражатына жаңарту жұмыстары басталмақ. Аудан тұрғындары арасында салауатты өмір салтын насихаттау тұрғысында Жаңабет, Қызылтаң елді мекендерінде 33 миллион теңге сомасына шағын футбол алаңын төселеді. Кездесуден кейін облыс әкімі Тереңкөл ауданының тұрғындарын жеке қабылдады. Әйгерім Тоқпанқызы, Айбек Ғазиз, Ертіс Ақпарат, Тереңкөл ауданынан.